демалысты қалай естен кетпесте етіп өткізуге болады? Ол үшін шетелге шығу міндетті ме? Жоқ әрине, ондай мүмкіндік елімізде де бар. Швейцарияның ең үздік курорттарымен бәсекелесетін, Алматы қаласының маңында орналасқан, Талғар тауларының етегінде орын тепкен Ақбұлақ биік таулы курортына табан тіреуге болады. Ассалому алейкум, қадірмен телекөрермендер. Біз дәл қазір Ақбұлақ спорт кешеніне келдік, және оның ішіндегі шаңғыларды беретін арнайы орынға келіп отырмыз. Енді қазір шаңғыны қалай таңдау керек, сізге көрсетеміз, жүргіздер. Маған шаңғы берсеңіз, 43-ші размер, бойым 173, салмағым 70. Ең маңыздысы өзіңіздің бойыңызды және салмағыңызды нақты айтуыңыз керек, соған байланысты шаңғыны соған баптап береді. Және бір ескеретін дүние, аяқ киім. Рахмет. Аяқ киім көрдіңіздер өте қатты, пластмассын жасалған, сондықтан да аяғыңыздың өлшемінен бір өлшем артық алған жақсы. Кең болғаны артық деп етпейді, қыспаса болды. Міне шаңғымыз барлығын бізге баптап берді, енді аламыз. Шаңғымен қалай сырғанау керек екен көрсетеміз. Бұл жер бір уақытта 500 жұптан аса шаңғы мен сноубордтарды жалға бере алады. Суыққа төзімді, суға шыдамды киімді алуға болады. Міне біз киімімізді киіп жатырмыз. Шаңғыға келген кезде осындай арнайы киімдер бар. Жел өткізбейді және жұмсақ қозғалуға ыңғайлы. Дәл осындай шалбарларды. Дәл осылай киіп аласыз. Міне. Бұлар өте жеңіл және өте жылы. Шаңғымен жүрген кезде зымырап, құлдилап еңіске ұшқан кезде шаңғымен жел соғады, сол кезде жаурамайтын деп осындай тамаша киімдер бар. Және қауіпсіздік ережесі сақталуы керек. Сондықтан да сіз алғаш келетін болсаңыз бұл шаңғыға міндетті түрде осындай каскаларды кию керек. Көзілдірігімен. Біз енді сырғанауды білеміз. Аз-аз сонда да Ақбұлақ кішкене үр, биік, алыс, ұзақ сырғанай. Сондықтан да біз өзіміз үшін, қауіпсіздігіміз үшін осындай шақтан киіп алдық. Біз дайымыз, алла берсе, қазір сырғанақта кетеміз. Міне біз шаңғымызды қолымызға алып, киімімізді киіп, шаңғы алаңына аттанып бара жатырмыз. Байқасаңыздар, мен дәл қазір арнайы шаңғышыларға орнатылған эскалатормен жүріп келе жатырмын. Енді Ақбұлақ спорт кешенінде шаңғы тебуге бар жағдай жасалған екен. Ақбұлақ спорт кешенінде қонақтарға қарастырылған жағдайлар ол шаңғымен сырғанау, сноуборд трассалары, және де мұз айдынымыз жұмыс жасайды қонақтарға. Күн сайын тағы да гостиницамызда тұрақтайды қонақтар келіп, жан жақтан, шет елдерден келіп. Жақында өткен универсиадада көптеген туристер бізде жатты қонақта. Ол кісілердің берген бағасы оң болды. Міне бізде бөлікті көтерілгіш, яғни аспалы жолмен көтерілеміз. Бұл жерде биікке көтерілу үшін бірнеше адам жаңағы бөлікті көтерілгішке отырады. Аспалы жолға енді сонымен көтерілеміз. Біз дәл қазір шаңға шығу алдында тұрмыз. Енді Сәуле әпкеміз осы жерде бақылаушы. Енді осы жердегі мән жайда осы әдемізді сұрайық. Әпке, енді қыстың күні шаңға барған кезде нені ескеру керек ең бірінші? Ең бірінші қауіпсіздікті байқау керек. Өз тәртіптері бар сияқты, шаңғыны сыртына деп қойасыз. Иә, шаңғыны сыртына қоясыз, сноубордты сыртына қоясыздар, адамдар ішіне кіріп, 8 адам. 10 минутта көтеріледі. 10 минут көтеріледі. 10 минут канатный дорога, 10 минут көтеріледі. Түскен кезде профессионалдар бізде 2 минутта түседі. Ақбұлақта шаңғы тебуге арналған 6 алаң бар. Олар шаңғы тебушілердің дәрежесіне лайықталып, жаңадан үйреніп жүргендерге, дөңгелекпен сырғанаушыларға және экстремалдарға арналған алаңдар болып бөлінеді.
Аяғына шаңғы немесе сноуборд киген демалушылардың басым көпшілігі демалыс күндерін тиімді пайдалануды білетін қала тұрғындары. Олар қыс бойы Ақбұлаққа келіп, сергіп қайтуды кәнігі әдеттеріне айналдырған жандар. Ағамызбен танысып қалдық. Бұл кісі осы шаңғыға жылда үнемі келеді екен. Бағлан ағамыздың есімі. Аға, енді өзіңіз бұны қай кезден бастап әдетке айналдырдыңыз? Бұл 5 жылдай болды. Иә? 5 жылдай болды. Бір рет досым алып келді. Содан бір рет түсіпедім. Кішкене не болды да өзі. Қызығушылық артты ғой. Болды, сонымен содан бері 5 жылдай болды. Деп жүрмін, әлі демалысым. Енді алхамдулиллах деп жаңағы барып бәрін көріп өтті. Түрлі қиындықтар, жаңағы уайымдар барлығын шығарып тастауға болады, иә? Бәрін. Бәрін ұмытасыз, тек қана шаңғыны ойлайсыз. Шаңғыны ойлайсың, демаласың. Иә. Проблема ешқандай болмайды. Жиге тынышталады, иә? Қалада қалады бәрі. Жақсы. Сонда үйге келесің, уже миың таза болады. Иә, бүгін осы биылдыққа қанша рет келдіңіз? Биыл Шымбұлақта 5 рет болдым, олимпиаданың алдына. Иә. Бұл жерде 3 рет болдым. Қандай керемет. Біз бұл Ақбұлаққа бірінші рет келдік. Енді көрермендер ағамыз сияқты әдетке айналдыруға болады екен. Өзіміздің көзіміз жетті. Шын мәнінде шаңғы тебу қиын емес екен. Ақбұлақта шаңғы тебушілерге бар мүмкіндік қарастырылған. Жалпы ұзындығы 4800 метр болатын арқан жолы етектегі мейрамханадан басталады. Аспалы жолдың соңғы нүктесі теңіз деңгейінен 2660 метр биіктікте жатыр. Канатный дорога жазда да жұмыс жасайды. Онымен келген қонақтар үстіне шығып, табиғатты тамашалай алады. Және де жылы ресторанымыз жұмыс жасайды, мейрамханамыз. Бассейн, сауна, массаж, медицинский центр қарастырылған, спа-салон дейді ғой, көңсірге. Жаздың күні детский лагерь дейді ғой, балаларға арналған 10 күндік лагеріміз бар. Ол балалар да осы тауда демалады, ат серуендері бар. Біз қазір ең шаршыңына келдік. Шаңғымызды аяғымызға кидік. Дәл осыдан төмен қарай түсіміз керек. Жаңа өздеріңізге айтқандай, бұл биіктігі екінші деңгейлі сырғанайтын орын. Енді осы жерден қалай түсу керек көрсетеміз. Және осында жүрген демалушылардан қалай күнді қызықты өткізуге болады екен сұраймыз. Алматының өңірінде тұрған соң осындай көркем жерлер келіп тұрамыз. Осы інімен бірге шаңғы тебуге, таза ауаға осындай мүмкіншілік болып тұрған кезде. Бәрі қолжетімді, денсаулыққа да пайдалы. Ақбұлақта былайша айтқанда жаңа бастап жатқан шаңғышыларға да ыңғайлы. Және де мына чёрный трасса дейтін бар мынау. Бұл классик қою шаңғышыларға десем бола ма, соларға ыңғайлы. Ал жаңадан үйреніп жатқандарға әрине бұл қиынырақ, бізге мына асфальт арта тепкен ыңғайлырақ болады. Мұнда Ақбұлақта білген бойынша коньки тепсе де болады, шаңғы тепсең де болады. Анда балаларға, кішкентай балаларға надувный шанамен тепсе де болады. Бүкіл демалғанға ойластырылған. 2017 жылға қысқа универсиададағы шаңғы спортының біраз түрі осы Ақбұлақта өткендігі көпшілікке мәлім. Қаламыздың климаттық жағдайы қысқа спорт түрлерімен айналысуға өте қолайлы. Сондықтан да осындай әлемдік додалар елімізде өтіп, қайталанбас рекордтар орнатылып жатыр. Мұнда келіп, аяққа коньки немесе шаңғы киіп желмен жарысып, тау бөктерінен құлдилай жүйткімеген адам оның кереметін сезін алмас. Одан білік отбасымен келіп, аспалы көлікпен қыдырып, мүлгіген тыныштықта өнсе сырласып тұрған қарағайлы, қайыңды сайлардың сұлулығына тамсанып, таза ауамен тыныстап қайтсаңыз, бір сергіп қаларыңыз сөзсіз. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Енді бүгінгі бағдарламада қалай демалыс күнді қызықты өткізуге болатынын көрсетуге айтуға тырыстық. Біз бүгін Ақбұлақ спорт кешенінде болдық. Шаңғы мен сырғанауды айттық, түсіндірдік. Және сол шаңғы сырғанауды әдеттеріне айналдырған қала тұрғындарымен де сұхбаттастық. Сондай-ақ қысым күні де, жаздың күні де Ақбұлақ спорт кешенінде барлық демалуға жағдай жасалған екен. Келіңіздер дейміз, көріңіздер дейміз.